Сәлем достар, бүгін біз сіздермен окрошка тағамын дайындайтын боламыз. Бұл жазға таптырмас өте керемет тағам, шөліңізді қандырады. Ол үшін бізге алдымен редиска, колбаса, жұмыртқа, картоп, қияр, көк пияз, укроп, тұз, газдалған су, айран және де осындай үлкендеу ыдыс қажет болады. Алдымен редискамызды осы видеода көрсетілгендей ұсақтау қылып ұзынша етіп турап аламыз. Бұл окрошка тағамы арқылы сіз артық салмақтан арыла аласыз. Бұның құрамында ешқандай қоспа жоқ. Мінекей редискамызды турап алдық. Келесі кезекте қиярымызды да дәл осындай редиска секілді ұзынша етіп турап аламыз. Келесі кезекте колбасамызды турап аламыз. Колбасаны орнатпаған жағдайда сиыр етін немесе тауық етін суда қайнатып, колбасаның орнына қоссаңыздар болады. Ендігі кезекте қайнатылған жұмыртқамыз бен картопымызды төртбұрышты қылып майдалап турап аламыз. Және де көк пиязымыз бен укропымызды турап қосамыз. Және де дәміне қарай тұз салып, айранымызды, оның үстінен газдалған сусынымызды қосып араластырамыз. Дәмі өте керемет. Сіздер де менімен бірге жасап көріңіздер. Еш өкінбейсіздер. Өте тойымды. Және де салқындатып ішсеңіздер, шөлдеріңізді қандыратын жаздық таптырмас сусын немесе тағам. Видеоны менімен бірге соңына дейін көргендеріңіз үшін рахмет. Комментарий жазып лайк басуды ұмытпаңыздар.